не алсаң да сұрап берейін, істейін. Бірақ келіншегім менің өмірімді қайталамасын. Әр диализге барғанда ол бізбен қоштасады. Өткені айтады, что мен білмеймін, келем ба, келмеймін ба, ары қарай. Күту парағында тұрған пациенттердің көбісі, олар бана доноры жоқ пациенттер. Кәм ана жерде көзім жас кетті. Не істерін білмен, шыны керек кәм. Кәм қайда жоқ ойлар мазала жүрді. Кеткім де келіп қалды, шыны керек бар өзім. Трансплантология. Ота арқылы бір адамның дене мүшесін басқасына алмастыру. Қазақстан операцияның дәл осы түрі жасалатын әлемдегі санаулы мемлекеттердің бірі. Әйтсе де елдегі реципиенттерге, яғни ағзасын алмастырғысы келетіндер үшін көп жағдайда донор табыла бермейді. Біріншіден, бізде реципиентке тек туған туысқаны ғана донор болады. Екіншіден, мәйіттен ағза алудың қатаң шектеулері бар. Дамыған заманауи елдерде көбінесе мәйіттік донор. Мысалы жаңағы Америка құрама штаттарында, Европаның дамыған елдері, Түркияда, қазір даже мынау мұсылман елдері, Иракта да, Иранда да мысалы жаңағы мәйіттік донорлар көбінесе. Мәйіттік донор дегеніміз немене? Ол адамның миы өлген, физиологиялық оны жаңағы біз міндетті түрде, комиссиялық түрде оны дәлелдеуіміз керек. Адамның миы өлді, жұмыс істемей, ол қай кезде болады? Мынау жол апаттары кезінде, миына зақым келгенде, басына зақым келгенде. Немесе инсульт деген ауруды білесіздер, миына қан құйылған. Сол кездерде адамның миы жұмыс істемей қалады. Мынау бірақ жаңағы жүрегі, бүйрегі, өкпесі жұмыс істеп тұр. Сол адамды комиссиялық түрде шешеді, өзі арнайы комиссия бар, оған жаңағы ең аз дегенде 7-8 адам комиссия құрылады. Әртүрлі мамандардан, солар жаңағы әкжей-текжей тексері бол адамды, жаңа мұйы жұмыс істемейді, мұйы өлді деген шешімге келеді. Егер ол адам мұйы өлді дейтін болса, онда ол кісіні жаңа мәйіттік донор ғып алуға болады. Егер басқа ағзаларының жұмысы дұрыс болатын болса. Яғни адамның мұйы өлсе де, ағзасындағы басқа органдар жұмыс істей береді. Бірақ миы тоқтаған адам өмірін жалғастыра алмайды. Оны жасанды тыныстандыру аппаратында қанша уақыт ұстасаңыз да, азамат өмірге қайтып келмейді. Десе де, басқа ағзалар жұмыс істеп тұрғандықтан көп тұрғындар жақынын өлімге қимай, мәйіттен ағза алуға келісім бермейді. Енді ол адамның жүрегі жұмыс істеп тұрғандықтан, бүйрегі, бауыры жұмыс істеп тұрғандықтан, оны жаңағы басқа адамдарға донор ретінде алып салуға болады. Ал егер жүрегі тоқтайтын болса ол адам уже донор болып есептелмейді. Өйткені жүрегі тоқтағаннан кейін арғы қан айналымы жоқ, қалған органдарда өле бастайды. Сондықтан ол адамда кейбіреулер ойлайды, біз мәйітханаға моргке апарып, сол жерден жаңағы ағзаларды алады. Жоқ, ол дұрыс емес, өйткені жүрегі тоқтаған адамнан әрі қарай ешқандай орган алуға болмайды. Міне осындай кедергілер елде донор табу мәселесін қиындатып тұр. Дәл қазір Қазақстанда 4000-ға жуық адам ағзаға зәру. Бұл азаматтардың барлығы кезек парағына тіркелген. Былтыр республикалық орталыққа кезекке тұрған 320 азамат донор таба алмай жан тапсырды. Күту парағында тұрған пациенттердің көбісі олар бана доноры жоқ пациенттер. Яғни күту парағында тұрған пациенттер ол мәйіттік трансплантацияға мұқтаж пациенттер. Және де мәйіттік трансплантацияның аздығына байланысты, мысалға биылдық көрсеткішті алатын болсақ, біздің орталықта бір ғана бүйрек трансплантация жасалды, мәйіттік. Қазақстан бойынша үш ғана бана мәйіттік трансплантация жасалды. Яғни күтіп жатқан пациенттердің саны артып келе жатыр. Өзінің донорын көптен бері іздеп жүргендердің қатарында Бекболат Шерниязов та бар. 2015 жылы отбасымен Батыс Қазақстан облысынан елордаға арман қуып келген ол 2020 жылы ауыр дертпен бетпе-бет қалыпты. Сөйтіп больницаға барып түстім, температурамен түстім сол кезде. Уже не істеп, ұйықтадым. Уже көзімді ашсам, мойныма мына жерге катетер салып қойған. Катетер салып қойған, содан жаңа таңертең апорт болды, врачтар келді. Сол кезде сұраған кезде
ТХП-ын пятый стадия деп айтқан. Терминальный хронический недостаток почек. Сөйтіп айтқан. Сосын жаңа емі бар ма деген кезде емі жоқ. Бұның тек қана бір-ақ жолы бар. Пересадка жасайсыз, болмаса гемодиализ. Мен дальше өмір сүруге болады. Гемодиализмен де статистика бойынша 15-20 жыл деген. Бекболаттың гемодиализдеп отырғаны бүйректің сүзгіштік функциясын жасанды жолмен атқаратын аппарат. Донор табылмаған жағдайда бүйрек жеткіліксіздігіне шалдыққан азаматтар осы жасанды аппаратқа аптасына кемі 3 рет барып тазарып тұру керек. Бірақ бұл ұзақ әрі өте ауыр процесс. Аптасына 3 рет барамыз, 4 сағаттан жатамыз. 4 сағаттан. Одан кейде жақсы болып шығамыз, кейде нашар болып шығамыз. Ол жақсы болып шыққанды қайдан білеміз? Ол жақсы болғанда гемодиализдің жақсы тазаланғанын, гемодиализден кейін қатты қарнымыз ашады. Қарнымыз ашқан кезде ол значит жақсы да тазаланды деген сөз. Кейде гемодиализден ауыр шығамыз. Давлениенің 200-ден түспейді. Тазалаған өзінде де аяқ тартылады. Сондай болады. Үйге жеткенше мен өзім мысалы гемодиализге өз көлігіммен барам. А негізінде басқаларда развозкалар бар. Ол развозк маған мына жаққа келмейді. Өз көлігіммен өзім қатынаймын. Вот сол кезде сағат 4-те барам гемодиализге. Кешкі 9-да шығам. Нашар шықсам, сол жерде жатам. Үстіп үйге келем дегенше 12 болады ғой. Сосын жүрегі ауырған, өкпе қысылып, дұрыс демала алмай, ұйықтай алмай, тек қана отырып ұйықтайды. Одан кейін сосын ота жасады жүрекке, сосын оклюдер қойған, сөйтіп 1-2 ай жүрген, одан кейін оклюдер шығып кетті, орнынан қозғап шығып кеткен, одан кейін сосын қайтадан операцияға жаттық, ота жасап. Сол оклюдерді алып қойған, алып тастаған. Өйткені ол әр сайын диализге барғанда ол жүрегі үлкейіп кетеді. Оны оклюдер шығып кетті ғой. Сөйтіп оны алып тастап, енді қазір кішкене ғана жақсарып баратыр. Бірақ енді жүрекке қарағанда бүйректі алмастыру керек. Өйткені егер тағы да 1-2 жыл диализде жүргенде уже одан кейін жүрек шыдай алмайды. Жүрекке ота. Екі бүйректің қатар істен шығуы, гемодиализ, өміріңнің қыл үстінде тұрған сезіну, мұның бәрі бір адамды қатты қаштады. Бекболат ауруға шалдыққан алғашқы күннен донор іздепті. Хабарласпаған жері жоқ, тіпті алыс жақын шетелге де шыққан. Одан Беларусьда 60 мың долларға жаңағыдай бүйрек мейіттік салып береді деп солай естігем. Олар менде врачтармен де сөйлестік, жаңағыдай ақшасын не істеп, олда да бірден істемейді ақшасын берген кезде де, онда да күтесіздер, қашан несі келеді, уақыты сол сияқты. Одан оған жаңағыдай қаражатымыз болған жоқ, таба алмадым одан кейін. Әр диализге барғанда ол бізбен қоштасады. Өткені айтады, что мен білмеймін, келем ба, келмеймін ба, ары қарай. Қайтадан өткені күнде диализде бір адам дүниеден қайтады. Әлем елдерінің көбінде донорлық операциялар ақылы түрде жүргізіледі. Мәселен, Үндістанда операция 1000 доллардан басталса, Сингапурде отаның бұл түрі 300 мың ақш долларына жетеді. Қазақстанда трансплантология тегін. Ақылы донорлыққа қатаң шектеу қойылған. Заң жағы кішкене қиын болып тұрды. Өйткені менің жұмысымда Абу-Дабиде істеп жүрген кезде жұмысымда мен жолдас бала болған, сол менің ауырғанымды естіп, сол кезде көрген кезде ол бергісі келді бір бүйрегін. Сол бергісі келіп, мен Мэлсенер сөйтішке барғанымды, трансплантолог хирургке барған кезде, ол кісі айтқан, трансплантология тек қана пересадка жасалады, мәйіттік донорды и туысқандық.
жаңағындай бөлең болмаса жолдасың, дос балаң ондайлар бере алмайды деген. Мұнда бізде тексеру комиссиясы болады, солардың өткізбейді деді. Қазіргі таңда трансплантация мұқтаж пациенттердің ең көбісі ол бағанағы бүйрек жеткіліксіздігінде пациенттер. Яғни былай қарасақ 90% біздің қазіргі таңда күту парағында тұрған пациенттердің 90% ол бағана бүйрекке мұқтаж пациенттер. Екінші кезекте ол бауыр. Неліктен? Өйткені қазіргі таңда бағанағы бүйрек жеткіліксіздігін анықтау бізде толыққанды қамтамасыз етілген біріншіден. Яғни бағана бүйрек ақауларын анықтау. Екіншіден бұл көптеген аутоиммунды аурулар, зиянды әдеттер, осының барлығы бүйрек жеткіліксіздігіне алып келеді. Донорды 3 жыл іздеген Бекболат өз сияқты науқасқа шалдыққандар арасында 10 жылдап кезекте жүргендердің бар екенін айтады. Көбі гемодиализдің күшімен жүр. Бекболат та солай. Егер Бекболат диализден қайтпаса, сосын мен не істеймін деп. Осы 3 қызға қалай түсіндіремін деп тұрды. Әке ауырған кезде ешқандай көмек бере алмадым деп. Содан құрқам. Қыздарды бірге өсіргім келеді. Диализден келдім, кешкі сағат 10:30-11-ге таман келдім, тамақ іштім, сөйтіп ойланып отырып, жаңа үйде келіншегім ай қарасып, одан анам сөйледі, анамды ренжітіп алдым, қызымды ренжітіп алдым. Содан шығып баратқан кезімде, өз-өзім жеп баратын. Сол кезде үлкен қызым, Даяны, қолымнан ұстап, әке қайда барасың? Әке, мен сен қасыңа ұйықтайыншы. Біз содан кейін тоқтадым ұшы. Ар жаққа ұшы. Мен негізінде жаман ойға кетіп баратқам. Жаңағындай. Бірақ қызым қолымнан ұстап, әке, бүгін сен қасыңа ұйықтайыншы дегеннен кейін. Тері бұрқ өте түсті. Кәм ана жерде. Көзімнен жас кетті. Тоқтадым. Үйге келдім. Есімді шығым. Бүйрек жеткіліксіздігі дерті бұл үлкен сынақ. Адамды азапты жолдан алып шығатын үміт пен үрейдің таразыға түсетін кезі. Донор табылмаса да, Бекболат дертпен мықтап күресуге бел байлайды. Алдымен спортқа жазылып, кейін қайтадан жұмысқа кірді. Одан кейін жаңағыдай не істеп жүрмеген келіншегім босанды, қыз босанғаннан кейін. Одан сайын маған беріп отыр. Одан кейін бір осы мүгедектігінің несін бір жаманның атын бір жақсы болады деп 2020-да шаңырақ деген бағдарлама ашылып үйге жаңа кезекке тұрып осы үйді алған. Содан бір көршім бар еді Лесінайда. Тоже ол кісіде мүгедек. Аяқ қолы жоқ. Аяғы жоқ, арбада отырады. Жоқ дегенде бір іспен айналыс деді маған. Бір іспен айналыс.
сурет сал, өлең айт даусың болмаса да, бір спортпен айналыс. Сөйттім де іздендім. Интернеттен қарасам жоқ, мүгедектерге андай не істелген, онда ақпарат жоқ. Сарафан радио арқылы осылай. Велотрек сарақа паралимпиада жоқ қытап. Жабызды жарыстарға да баруға болады екен. Соны біліп, несіп, қатысып, жүріп жүрмін. Содан настольный теннисті ойнап үйрендім. Үстел теннисін. Соны үйрендім. Одан кейін жүгіру. Оған дейін де өзім сау кезімде айналысып жүрдім де. Бірақ бұнан кейін мен уже айналысып бастағаннан кейін өз өзімді уже қолға ала бастадым. Қана жетінші палаты екен? 07, өзім орал, 7 кейлі сан. Палатың өзі әдемі түсіп тұр. Екі өміз жатамыз дәп палатыда тиқа, екі адам. Сан қайсын жатасын? Сеті өчкен. Сонда жатасын. Бекпуатқа 3 жыл бойы донор деп, мамам донор болам деп, сосын қайнағам, үлкен қайнағам. Донор болам деп, денсаулыққа қарағанда донор бола алмай қалды. Тармады ғой кісірді. Иә. Сосын бір шешімге келіп, мен донор болам деп осындай шешім қабылдадық. Енді қиын шешім ғой. Кез келген адам ондайға бара алмайды. Иә, енді мен негізі мен өз өзімді ұзақ уақыт ойладым, қалай болады, не болады. Бір отбасыда екі адам. Иә. Балаларымыз бар, соны да ойладық. Бірақ енді бәрі жақсы болады. Жақсы болсын, жақсы болсын. Ем болсын. Жан, я тебя утром не увидела. Енді сен маған звонда отырсың ғой. Значит, интернет бар деген сөз ғой. Баяна. Бүйрек бауыр басып кетсін деп бекер айтып отырған жоқпыз. Кейде қанша жерден бүйрек сәйкес келсе де, ағзаның басқа адамның бүйрегін қабылдамай қоятын кездері болады екен. Операциядан кейінгі ең қиыны бұл жердегі бана организмнің жұмыс істеп кетуі. Қаншалықты бана салған бүйректің организм алып кете алады. Біріншіден, екіншіден донорда да бір бүйрегін берген кезде ол қалған бір бүйрегі толыққанды жұмыс істей ма, ертең асқыну болып қалмай ма деген үрей туындайды. Яғни донорда да, реципиентте де, екеуінде де. Енді оны толыққанды банаға тексеруден кейін біз отаға аламыз. Ерлі зайыптылар ұзақ тексеруден кейін отаға кіретін болды. Реципиент пен донор бұл кезеңде басқа дертпен сырқаттанбау керек. Екеуі де дәрігерлердің жіті назарында. Барлық сатыдан өткеннен соң таңның атысымен трансплантологтар күрделі операцияға кіріседі. Былай қарағанда енді ешкімнің істей алмаған нәрсесін мен кеншем қазір маған өмір сыйлап отыр. Негізінде 2020-да мен ауырғанда естіген кезде сол кезде бергісі келеді. Ойланбастан ол кезде екі қызым бар еді. Ойланбастан сол кезде бергісі келеді, бірақ сол кезде айтып бүйтіп көндіріп күтейік, мейіттік донорлығы болып қалар. Ол әр адамға әртүрлі беріледі. Мүмкін бізге үйзіп болып көтер, мүмкін бүйрік көтер деп күтіп. Ол жазаны жүрекке не алғаннан кейін, фракциямыз түсіп көтті 48-ге де не алғаннан кейін, қорқа бастасын, шешім қалды. Қорқынышты, өте қорқынышты. Бұл жүрде қорқынышты мен өзім қалай өтеем операцияны, өзім қалай болады деп оны ойлап, оны қорқытқан жоқ. Мен келіншегіме бола қорқытым. Алла тағалам тілейтім сол. Не алсаң да сұра, берейін, істейін. Бірақ келіншегім менің өмірімді қайталамасын. Мен емделіп, мен орман кемодиализге түсіп қалмасын деп. Соны ойлайым.
Artık bana işten gireyim. Бүгін күн сенбі таңғы сағат 8 негізінен бұл жақта жұмыс уақыты бір қалыпты емес, өйткені операция өте ұзаққа созылады, кейде 5-6 сағатқа осыған байланысты дәрігерлеріміз ертерек келіп операцияға дайындалады. Қазір мында біз түсірілім тобын рұқсатты алып кірейік деп тұрмыз. Бір ғана оператор кіргізеді, өйткені сол операция бөлмесінде, яғни бірнеше дәрігер болады. Қазір өздеріңіз көресіздер, алдымен толығымен хирургиялық киім киіп барлық санитарлық талаптарды орындауымыз керек. Мына жер операцияға дайындық бөлмесі. Бұл жерде қазір бірінші кезекте сайбері кіргізіледі. Бүкіл құрылғылар дезинфекциядан өткізіліп жатыр мына жерде. Дезинфекциядан әбден өтіп, тазартылғаннан кейін, сайбері әзір болғаннан кейін барып, оны отаға кіргізеді. Сайбері осында. Сабираның операциясы аяқталуға жақындағанда көрші бөлмедегі ота үстеліне Бекболат әкелінді. Арнайы медициналық хирургиялық көзілді бұл жаңағы операционный алаңды полияны үлкейтеді. Бұл үш есе үлкейтеді. Бұның көмегі біз ұсақ кішкентай тамырларды, нервтерді, тканьдерді бұның арқасында жақсы көреміз, үлкейтіп көреміз. Дайындықты өзі 1,5 сағатқа созылады екен. Қазір мына операция бөлмесінде 8 адам операция жасауға дайын. Қазір ота басталды. Мінекей, 2 анестезиолог, 2 хирург, 2 опер бике, яғни шұғыл қызмет көрсететін медбикелер. Қазір хирургтар донордан бүйрек алу процесіне жақындап қалды. Неге? Өздеріңіз естіп тұрғандай, бұл жерде қазақтың әнгейі ойнатылып тұр. Негізгі мақсат операция процесінде, операция кезінде мамандар қобалжымау керек, операция жеңіл өтуі тиіс. Мақсат сондай. Ал реципиентке ағзаны алмастыратын Қазақстандағы тұңғыш әрі жалғыз хирург-трансплантолог әйел Жәмила Жұмабекқызы. Сол жақ бөлмедегі хирург мамандар, дәрігерлер барлығы оң жақтың бүйрегін күтіп отыр, бүйректі алыңдар деген кезде. Біз жерде Бекболаттың ағзасы ашылып, бүйрек дайын бола салысымен бірден апарынып, осы бүйрек алмастырылады. Бүйректі алған да, салған да оңай ота емес. Хирург қалт етіп қателессе, қос бірде адамның өміріне қауіп төнуі мүмкін. Бәрі тәуекел үстінде. 6 сағатқа созылған операцияның кейбір кадрларын этикалық нормаларға байланысты көрсетті.
көрсете алмаймыз. Отадан кейін екі азамат та жансақтау бөліміне алмастырылды. Енді бүйрек ағза қалай қабылдағанын, реципиент пен донордың қайтып оянатынын алғашқы талдауларды күту ғана қалды. Екі күннен кейін ұлттық ғылыми онкология орталығына Еділ Зайыптылардың жағдайын білу үшін қайтадан келдік. Қуанышымызға орай ота жүргізген хирург-трансплантолог Мелс Нұрсейітұлы орнынан табылды. Ота жақсы өтті. Пациенттер уже палатада. Отадан кейін келесі күні палатаға бөлімшеге ауыстырдық. Реанимация бөлімшесіне бір күн жатты. Қазіргі жағдайлар қанағаттанарлық. Кіріп шықсақ болады, көр. Бола ма? Жақсы болды. Өткенде отадан кейін көргеннен кейін. Қалай жағдайыңыз қалай? Жақсы бәрі. Осы сынақ біз үшін біткен шығар, енді солай ойлаймын. Бәрі артта қалды. Иә, бәрі артта қалды. Ал алда ұзақ оңалту кезеңі. Бекболат жаңа бүйрегі толыққанды жұмыс істеп кету үшін өмір бойы иммуносупрессивті дәрілер қабылдау керек. Донор табылып, екінші өмірге ие болған Бекболат елдегі 4000-нан астам реципиенттің біреуі ғана. Ал күту парағында тұрғандар әлі қаншама.